Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Қасым Жомарт Тоқаев Оманның жаңадан тағайындалған Султаны Хайсам бен Тарих әл-Саидты Қазақстан халқының және өзінің атынан құттықтап жеделхат жолдады. Мемлекет басшысы Оман Султандығының экономикасы қарқынды дамып, халқының әл-ауқаты артып отырған мемлекет екенін айта келе. Хайсам бен Тарих әл-Саидтың басшылығымен Оманның одан әрі өркендеп, мерей өсе беретіне сенім білдірді. Екі ел арасындағы достық пен өзара қолдауға негізделген ынтымақтастықты келешекте де халықтарымыздың игілігі үшін әрі қарай өрістету мақсатында сізбен бірлесе күш-жігер жұмсауға дайын екенімді қуаттаймын. Сіздің аса жауапты қызметіңіз бен барлық игі бастамаларыңызға мол табыс, ал достас Оман халқына ырыс пен құт береке тілеймін делінген жеделхатта. Ертіс өзенін тасып Семейді су басуы мүмкін. Бұл туралы бүгін жергілікті әкімдік өкілдері мәлімдеді. Олардың пікірінше шаһардағы 254 үйге қауіп төніп тұр. Ауа райының өзгеруінен екі күнде ағын су күрт көтеріліп 450 сантиметрге дейін жеткен. Дегенмен жауаптылар жағдайды бақылауға алып, күн сайын мониторинг жүргізіп отырғанын айтып отыр. Әрі тіршілік нәрінің көлемі азайып келе жатқанын жеткізді. Шүлбі ГЭС-де суды бекітілген кестеге сай ағызып отыр. Сала мамандары бұндай жағдай өзен бетіне мұз қатуынан болып отыр дейді. Өзеннің бетіне мұз қатқандықтан ағыстың қай жерде баяулағанын біле алмаймыз. Қандай да бір шара қолдануға әзірге ерте. Жағдайды әсірелеудің қажеті жоқ. Дей тұрғанмен біз азамат қорғаныс саласы, өзге де құрылымдық күштерді күшейтілген режимге көшірдік. Олар сақадай сай тұр. Қай жерге қауіп төніп тұрғанын да білеміз. 254 үйдегі 760 адамға ескертілді. Атырауда тағы екі бала суға кетті. Өткен сенбі күні қала іргесінде Водниково 2 ауылында мұзда ойнап жүрген екі баланың жоғалғаны туралы суд хабар тараған болады. Сол күні барлық қорғау органдары мен құтқару қызметінің қызметкерлері жоғалғандарды іздеуге жұмылдырылды. Арада бір тәулік өткенде балалардың мүрделері Перетаска өзенінен су астынан шықты. Кейін белгілі болғаны екі оқушы мұз бетінде шанамен сырғанап жүріп ойыққа түсіп кеткен. Бұл жыл басталғалы облыста тіркелген екінші оқыс оқиға. Жаңа жылдың алғашқы күні 4 оқушы жайық өзенінен өтпек болғанда мұз ойылып кетіп, 14 жастағы жасөспірім қаза тапқан болатын. Биыл Атырау облысында күн жылы салдарынан барлық су айдындарындағы мұздың қалыңдығы 5-7 сантиметр шамасында. Осыған орай облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары мұздан өткенде аса сақ болуды ескертеді. Өкіншісі сол, екі жағдайда да қаза тапқан балалар. Екі жағдайда да балалар ата-аналарын қарауынсыз өз беттерімен ойнап жүріп ажал құшты. Біз мұз үстіне рұқсатсыз өтушілерге ешқандай шара қолдан алмаймыз. Жайық өзенінің бойына күзет қою да мүмкін емес. Сол себепті тағы да ескертеріміз, қазіргі мұз адамды көтермейді. Сақ болыңыздар. Әсіресе демалыс күндері балаларды қараусыз қалдырмаңыздар. Қарағанды облысында ыстық суға күйген екі жасар балаға тері ауыстыру операциясы қажет болуы мүмкін. Дәрігерлердің айтуынша жаралар терең. Күйік аумағы 60%-ті құрайды. Қазіргі таңда кішкентай бала ауыр жағдайда жансақтау бөлімінде ем алуда. Еске сала кетсек, бала үстіне ыстық суға толып тұрған термопотты байқаусызда аударып алған. Ол Қарқаралы ауданынан реанимобильмен тез арада облыстық балалар клиникалық ауруханасына жеткізілген. Дәрігерлер кішкентай науқасты күйік есеңгіреуінен алып шықты. Қазіргі таңда ақ халаттылар токсемиямен күресуде. Күйіктің ауқымдылығынан қандағы токсиндер организмді уландыруда. Мамандардың айтуынша баланы емдеу уақыты бірнеше айды құрамақ. Бала ыстық суға күйген жағдайда ең алдымен суық немесе салқын суды құйып, үстіндегі киімдерін шешу қажет. Пантенол атты арнайы көбікті күйген жерлерге жағу керек. Бұл препарат әрбір дәріханалардың сатылымында бар. Тіс пастасымен, қантпен немесе кірсабынмен жарақатты емдеуге қатаң тыйым салынады. Шымкент қаласының шетіндегі Жаңаталап ықшам ауданының халқы 15 жылдан бері ауыз суға қол жеткізе алмай отыр. Бұрын Сайрам ауданына қараған әкімшілік аймақтың тұрғындары тіршілік нәрін құдықтан алады. Алайда оның сапасы сын көтермейді екен. Көпшілік ертеректе ұңғымадан келетін суды тұтынатынбыз деп
еске алады. Бірақ ол нысан кейіннен жекенің қолына өтіп кетіпті. Ал 2011 жылы Ақбұлақ бағдарламасымен құбыр тартылған. Жұмыс сапасыз жүргізілгендіктен су жеткілікті көлемде келмейді. Тұрғындар су берілгенде ыдыс аяққа толтырып алуға мәжбүр. Қалыптасқан жағдайды парламент мәжілісінің депутаттары, Нұротан фракциясының өкілдері өз бақылауына алды. Халық қалаулылары өзекті мәселе жақын күндері шешілетінін жеткізді. Әрине, мынау қаланың аумағына қосылғаннан кейін проблемалар болуы заңды да. Бірақ соны неге жеделдетіп шешпейді деген көп мәселелер бар. Бұл жердегі атап өтетін мәселе ең бастысы ауыз су мәселесі және мынау газ мәселесі. Бізге ол келетін судың сапасы өте нашар. Мысалы, шелектеріміздің іштері демде көгеріп кетеді, беттерінің бәрі қаймақтанып кетеді. Кегізі мусор аралас келеді соларға. Былтыр бас аяғы 27 кәсіпорында шетелдік және жергілікті жұмыскерлерге жалақы төлеу бойынша 480-ге тарта сәйкессіздік анықталды. Үкімет басшысының орынбасары Бердібек Сапарбаев арнайы жиын барысында жұмыс беруші кәсіпорындар босаған шетелдік қызметкердің орнын жергілікті мамандарға беруге құлық танытпайтынын жеткізді. Бұдан былай мұндай олқылықтар жіті тексерілетін болады. Ескертудің қағаз жүзінде ғана орындалмауы да баса назарға алынады. Былтыр Атырау, Түркістан, Қарағанды облыстарында жұмысшылардың теңсіздігі тіркелді. Тіпті құжат бойынша инженер деп шақырылған жұмысшылардың көбі 3-4 санат бойынша жұмыс істеп келіпті. Жалпы қазір Қазақстанда рұқсаттама алып жұмыс істеп жатқан шетелдіктердің саны 19 мың. Жұмысшылар негізінен құрылыс, тау-кен, қызмет көрсету салалары бойынша Қытай, Түркия, Үндістаннан келеді. Естеріңізге салайық, мемлекет басшысының тапсырмасына сай шетелдік жұмысшыларды тартуға 29 мың квота бөлінді. Бұл былтырға қарағанда 40%-ға аз. Мен еңбек министрлігіне айтылған ескертулерді орындауды тапсырам. Шетелдік мамандарды жергілікті маманға ауыстыру туралы тапсырма болса, орындау керек. Штатты қысқарттық деген сылтаумен тайқып кетудің қажет жоқ. Қазақстандық және шетелдік жұмыс күшінің біліктілігі бірдей болса, еңбек ақысы да тең болу керек. Кей кәсіпорындардағы айырмашылық 3 есе. Мен барлықтарыңызға Қазақстандағы еңбек туралы заңнаманы сақтауға шақырам. Еңбек жағдайда барлығына бірдей болу керек. Қазір отандық кәсіпорындарда қазақстандық жұмысшылардың үлесі 96%. Алматыда жол айрықтар мен әлеуметтік нысандарды салып, энергетика және өзгеде саладағы жобаларды жүзеге асыру үшін 700-ге жуық жер телімін мәжбүрлі түрде сатып алуға тура келеді. Бұл туралы арнайы брифинг өткізген жер қатынастары басқармасының басшысы Ардақ Саманбетов хабарлады. Әкімдік өкілдері Алматы қаласының дамуына жаңа мүмкіндіктер беретін бірқатар заңға енген өзгерістер жайлы да айтып берді. Толығырақ тілші материалында. Алматы қаласының ерекше мәртебесі жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару, сәулет, қала құрылысы және құрылыс қызметі туралы заңдар. Осы үш заңға 28 өзгеріс енгізілген. Бұл өзгерістердің барлығы әрі мегаполистер мен әлемдік астаналардың тәжірибесін ескере отырып жасалды дейді мамандар. Мысалы, Алматының шеткі аудандарындағы құрылысты жоспарлауды үйлестіру және іске асыруда қаланың өкілеттіктері кеңейтілген. Осы жылда бір проект детальной планировки дейді, оны жасаймыз қалан шетіне. Алматы облысы сол жағынан өзін БДП-сін жасайды, оған координация жасаймыз. Бізге мысалы жол керек болса, біз айтамыз, осы жерде жол қалдырыңыз керек. Бізге мектеп керек болса, сол жерде айтамыз, осы жерде бізге жер қалдырыңыз мектепке. Басқа парктарымыз бар. Қаладағы жер телімдерінің 90% жеке меншікте, оның барлығында үй немесе ғимарат орналасқан. Жаңа өзгерістер жол айрық, әлеуметтік және энергетика нысандарына қажетті жерлерді мәжбүрлеп сатып алу кезінде әкімдіктің құқын күшейтіп отыр. Және де сол үйлердің құжаттарын реттеп, тұрғындарының тізімін жасаумен айналысатын арнайы ұйым құруда жоспарланған. Қалада қазіргі уақытта 21 проект бар. Оны бәрін сынайтын болса, 600-700 жер учаскесі. Жер қатынастары басқармасы өзінің 3 адамымен оны жаңа дұрыстап сапалы уақытында жаңағы тиісті процедураларын жасау мүмкін емес. Сондықтан жаңағы адамның көбіне жекеменшік жер учаскелерінің көбіне байланысты осында ұйымның құруы қазір ойластырылды. Сондай Алматы қаласы үшін аумақтың сәулеттік және қала құрылысын дамыту бөлігінде жеке ережелер мен талаптарды қабылдауға мүмкіндік беретін норма енгізілді.
мы на сегодняшний день начали. Қазіргі уақытта біз Алматының тарихи ғимараттарының каталогын жасап жатырмыз. Бұл ескерткіштердің санитарлық қорғау аумағы қарастырылған, яғни тарихи нысандардың жанынан салынатын ғимараттардың барлығы да оның сәулеттік стилімен үйлесіп, қала құрылысы талаптарына сай келу керек. Заңдағы өзгерістердің негізгі мақсаты қала тұрғындарына қолайлы жағдай жасау. Өзгерістер Алматының дизайн кодын бекітуге де мүмкіндік береді. Айтпақшы, кез келген алматылық қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасының сайтында немесе әлеуметтік желілердегі парақшаларында қала келбетіне қатысты өз ұсыныстарын білдіре алады. Ұлан Нарынбек, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматыдан. Фоккер 100 ұшағының апатқа ұшырау салдарынан зардап шеккен тағы 6 адам бүгін ауруханадан шықты. Олардың барлығының қазір жағдайы бір қалыпты. Енді емін үйлерінде жалғастыратын болады. Бұл туралы бүгін журналистерге арнайы брифинг өткізген Алматы қаласы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері айтты. Алайда әлі 9 адам ауруханада, дәрігерлердің бақылауында болады. Зардап шеккен тағы 3 кісі Нұрсұлтан қаласындағы ғылыми орталықта ем қабылдап жатыр. Ал балалардың барлығы да үйлеріне шығарылған. Сондай-ақ қан тамырларына қатты зақым келіп, дәрігерлерді алаңдатқан науқастың да жағдайы оңалып, үйіне жіберілді. Ол біраз уақыт өкпені жасанды тыныс алу аппаратымен жатқан болатын. Жаңа жылдан бастап медициналық оңалту ем шараларына арналған қаржы көлемі бірнеше есеге артты. Бұл міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің игілігі. Айтулы жұмыстар Сыр өңірінде қалай жүзеге асуда. Тілшіміз толықтырсын. Бұл Қызылорда қаласындағы жеке клиникалардың бірі. Мұнда оңалту қалпына келтіру ем шараларының бірнеше түрі жүргізіледі. Мәселен, мына термо жамылға арқылы науқастарды батпақпен емдеуге болады. Ал омыртқа буын ауруларына мына гидромассаждың пайдасы көп екен. Мынадай фито бөшкелер орналасқан, мұнда буымен емдейді. Ал қазір ем қалай жүріп жатыр, сізден сұрап білсек. Бұл бумен емдеудің денсаулыққа өте пайдалы. Әсіресе қатты суық деген кездердегі бұдың емін барлығымыз жақсы білеміз. Ал қазіргі жаңа жүйе туралы білесіз бе, медициналық сақтандыру? Жаңа жүйе туралы өте жақсы таныспын. Осы жерге направлениемен келдім. 6-шы поликлиникадан участковый поликлиникам берді дәрігерім. Жақсы тегін ем алып жатырмын. Жалпы бұл клиникада 50-ден астам оңалту ем шарасы жүргізіледі екен. Ал мына жерде мынадай бассейн орналасқан. Ал қалған мәліметті біз дәрігердің өзінен сұрап білсек, жалпы қандай тағы қызмет түрлері бар? Қалыптастыру бағытындағы процедуралар, емшаралар бізде өте көп. Осы мес бағдарламасының аясында қазір науқастар бүкіл барлық процедуралар, біздің орталықтағы процедуралар барлығын тегін қабылдайды. Ал бұл бағдарлама жоқ кезінде әрине олар ақылы түрде өтетін. 10 күн, 12 күндік емшаралар барлығы 264 мың теңге төлейтін. Ал енді мына осы мес бағдарламасына қарағанда барлық сол 264 мың теңге ақшаны экономдап науқастар тегін өтеді. Облысымызда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізілген күннен бастап оңалту емі бірінші рет өте үлкен көлемде қаржыландырыла бастады. Енді цифрларды сөйлететін болсақ, мысалы 19 жылы бас аяғы 180 миллионның ожақ бұжағында болған болса, оңалту емінің қаржыландыруы мына 2020 жылы 2 миллиардтың үстіне шықты. Бұл бағытты қаржыландыру мәселесі. Сондықтан да мынау оңалту қызметін көрсететін қызмет берушілердің саны артты, немесе медициналық ұйым деп айтайық. Айта кетейік, жаңа жүйе бойынша ересектерге 161 түрлі, 18 жасқа дейінгі балаларға 192 түрлі дәрі-дәрмек тегін берілмек. Бұл 62 ауру түрін қамтиды екен. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде жаңадан енгізілген 225 тәлік заттың қазіргі таңда 157-сі бірыңғай дистрибьютормен сатып алынған және медициналық ұйымдардың қажеттілігі сұраныстары бойынша жеткізілуге дайын тұр. Ал қалған позициялар бойынша дәрілік заттар нормативті құқықтық актілерге өзгерістер енгізілгеннен кейін, ол заң күшіне енгеннен кейін сатып алынатын болады. Жалпы бұл жаңағы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде азаматтарды дәрілік заттармен қамтамасыз ету 2020 жылдың 1 сәуірінен бастап қолданылады деп жоспарлануда қазіргі таңда. Бүгінгі күні Қызылорда облысында дәл осындай 56 клиникамен нақты келісімшарт жасалған. Алдағы уақытта олардың саны тағы да артуы мүмкін. Өйткені емханалар тікелей тапсырыс беруші ретінде осындай жеке клиникалармен келісімшарт жасауға
мүмкіндігі бар. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Қарағанды облысында компьютерлік томография, магниттік резонанстық томография сынды қымбат медициналық қызмет түрлерін пайдаланғандардың саны артты. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгенге дейін мұндай қызмет айына тек 1300-ге ғана жуық адамға көрсетілетін. Қазір олардың саны 3 есеге өсіп, енді 4000-дай адамға қол жетімді болды. Сонымен қатар жобаның арқасында жеке меншік серіктестік бағдарламасы бойынша 5 емхана ашылып, 8-16 орталығы қолданысқа берілді. Естеріңізге сала кетейік, Қарағанды облысында медициналық сақтандыру жүйесі 2019 жылдың 1 қыркүйегінде іске қосылған болатын. Кеншілер аймағы бұл жобаны пилоттық режимде бастады. Облыстағы еңбек ететін 395 мың азамат 100% міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне енгізілді. Ал 15 санатқа кіретін 830 мың тұрғынға міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі аясында тегін қызмет көрсетілмек. Сонымен қатар, қазір аймақта 90 мыңнан астам өзін-өзі жұмыспен қамтушы азамат бар. Оларға арнайы төлем терминалдары қарастырылған. 2020 жылы Қарағанды облысында денсаулық сақтау саласына 93 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 24%-ке артық. Оның 3-тен 1 бөлігі міндетті медициналық сақтандыруға бағытталған. Непосредственно внедрение системы. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі қаражатты ұлғайтып, қосымша медициналық қызмет көрсететін учаскелерді ашуға мүмкіндік беріп отыр. Біздің басты мақсатымыз медициналық мекемелердегі кезекті азайту. Әр учаскеге 1500 адамнан ғана тіркесек, халық дәрігерлік көмек алған кезде еш кедергісіз өте алады. Осылайша сапалы медициналық қызметті қол жетімдетеміз. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі туралы ақпарат кез келген аурухана мен емдеу орындарында қол жетімді болуы тиіс. Бұл мақсатта барлық медицина мекемелерінде түсіндіру жұмыстары жүргізілген. Айта кету керек, бұл жүйе елімізде 1 қаңтардан бастап енгізілген болатын. Алайда 1 сәуірге дейін қазақстандықтар шартты түрде сақтандырылған болып есептеледі. Сондықтан емханаларда қызмет бәріне тегін көрсетілуде. Мәселен, Ақтөбе облысында 370 мыңнан астам тұтынушы үшін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына 11 миллиард 323 миллион теңгеге жарна мен төлемдер аударылды. Жалпы бұл жүйе бойынша өңірдегі 850 мыңға жуық тұрғын міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетіне кіретін қызметтерді тегін пайдалана алады. Медициналық қызметтің көлемі ұлғаяды. Бірінші, екінші, біз айтқанда бұрында реабилитация ол мысалы ақылы түрде еді, енді қазір ол мәмс пакетіне кіреді, ол толығымен тегін көрсетіледі. Онкологияға қарсы көрсететін қымбат дәрілер, оның ішінде мысалы псориазға керек дәрілердің бәрін біз қазір көлемін ұлғайтып отырмыз. И ең басты мақсаты, біз қазір егер мысалы сіздің емдейтін дәрігеріңіз сіздің балаңызға 18 жасқа дейін толмаған балаңызға рецепт дәріні беретін болса, сол рецептінің барлығы толығымен тегін. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгеннен кейін сақтандыру аясында 18 жасқа дейінгі балалар тегін дәрімен қамтамасыз етіледі. Бұрын тек 5 жасқа дейінгі балалар тегін алатын еді. Балаларға арналған дәрілер тізімінде 192 дәрі түрі бар. Оның 157-сі сатып алынды. Енді емханаларға жөнелтіледі. Қызу түсіретін қабынуға қарсы препараттар мен антибиотиктер қоймаларда дайын тұр. Одан бөлек өткен жылдан қалған дәрілер қоры бар. Айта кетейік, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырылған пациенттер 62 ауру түрі бойынша тегін емделеді. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері айтты. Студиямен тікелей байланысқа СК фармация компаниясы төрағасының міндетін атқарушы Берік Шәріп шығып, сұрақтарымызға жауап беруге дайын. Кеш жарық, сіз эфирдесіз. Осы тегін дәрмекпен қамту ісі биыл қалай жүзеге асып жатыр? Қандай да бір жетіспеушілік бар ма? Биыл жылдың басынан бастап қазіргі таңға дейін біз 4,4 миллиард теңгеге дәрі-дәрмектің көлемін бүкіл медициналық мекемелерге жеткіздік. Әрине, қолма-қол енді бұл жерде жылдың басынан дәрі-дәрмек тапшылығы болмас үшін біз тендерлық рәсімдер біткен соң 90 айынан бастап 30 миллиард теңгеге дәрі-дәрмектің көлемін біздің қоймаларға бір жағынан жеткізілді 20 жылға, және екінші жағынан бізде 2019 жылдан беріп мына 133 атауы бар, яғни әлеуметтік маңызды аурулары бар науқастарды қамтамасыз ету үшін біз 2,7 миллиард теңгеге төмендемейтін қор пайда даярладық. 5 қаңтардан бастап бүкіл елімізге
дейін жеткізіп отырмыз. Сонымен қатар 2009 жылдан қалған қалдық, дәрі-дәрмектер тегін 10 миллиард теңгеге. Бұл дәрі-дәрмек біздің қоймаларда бар. Нәтижесі 5-ші қатардан бастап түгел өңірлерге жеткізіп отырмыз. Осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру СК фармацияның жұмысына қалай әсер етеді? Жалпы біз білеміз, барлық елдегі мұқтаж адамдарға сіздер дәрі-дәрмек таратасыздар, жаңағы тегіні бар. Жалпы бюджеттен аласыздар ма қаржыны, немесе осы қордан аласыздар ма? Қалай қорылады? Халықтың денсаулығын сапасы жақсарады деп айта аламыз ба осы қор пайда болғаннан кейін? Ең біріншіден міндетті медициналық әлеуметті сақтандыру реформасы бойынша біздің тегін түрде дәрі-дәрмектің қамтамасыз ету тізімі едәуір көбейді. Қазіргі таңда 2009 жылда бізде 45 нозология болса 450 дәрі-дәрмек саны. 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап тізімге 715 атау кірді. Тегін дәрі-дәрмек қамтамасыз етіледі. Оның ішінде 45 нозология бойынша қазір 140 нозология. Ең біріншіден қандай топтар көбейді? Ол онкологиялық емдеусін жаңа технологиялық дәрі-дәрмекке қосымша кіріп жатыр есектер үшін. Және 18-ге толмаған балаларға түгелімен өте кен нозологиялар кірді. Қосымша 450-ге 225 дәрі-дәрмек тізімі кірді. Оның ішінде 161 атауы ересектерді қамтамасыз ету үшін, және 192 атауы 18-ге толмаған балаларды тегін қамтамасыз ету үшін. Өте кен, өйткені мысалы дене қызуы болса, бронхит болса, гастроэнтерит болса, тіпті сирек кездесетін арфанды дерті бар науқастарды біз тегін қамтамасыз етеміз. Енді осы тегін дәрі-дәрмекті алатын адамдардың аясы кеңейді ме осыдан кейін? 2019 жылы жалпы тегін дәрі-дәрмектің алушылар саны ақпараттық жүйе бойынша 1 миллион 960 мыңдай халық болды. Біздің жоспарымыз бойынша осы жылы кеңейтілген тізім бойынша 3,5 миллион халық тегін дәрі-дәрмек қолма-қол алады. Рахмет, сұрақтарымызға жауап берген үшін алғыс айтамыз. Студиямен тікелей байланыста Берік Шәріп болатын, біз ары қарай жалғастырамыз. Рахмет. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Таяу Шығыстағы шиелен су шығып барады. Иран украиналық ұшақты абайсызда атып құлатқанын мойындаған соң елде жаппай ереуілдер басталды. Украина мен Канада жауаптыларды жазаға тартуға шақырды. Наразылық акциясына қатысқан британдық елші ұсталды. Сүлейманидің өліміне қатысты жаңа деректер пайда болды. Әлем жұртшылығын алаңдатқан тақырып жайлы әріптесім Жансұлу Дүйсенәлі толығырақ тарқатуға әзір. Жансұлу, сонда елдегі ереуілдер түсінген бойынша үкіметке қарсы өтіп жатыр ғой? Әнуарбек, ең қызығы да осы, бұл жолғы ереуілдердің мақсаты екі түрлі. Бірі Иранның ақышқа жауап ретінде әуе базаларына соққы жасауын қолдаса, енді бірі украиналық ұшақтың апатына үкіметті кінәләп ереуілдетіп жүр. Рет-ретімен алдағы шартарапты айтайын. Таяу Шығыста сұмдық жанжал тудырған Касем Сүлейманидің өліміне қатысты жаңа деректер пайда болды. АКШ қорғаныс министрі Марк Эспер тікелей эфирдегі сұхбатында Сүлейманидің лаңкестік әрекеттерге дайындығы туралы ешқандай дәлел жоғын айтты. Еске сала кетейік, 3 қаңтар күні Ирак аумағында АКШ президенті Дональд Трамптың тапсырысымен Иран революциялық күзет корпусының қолбасшысы генерал Касем Сүлеймани өлтірілген еді. Ақ үй басшысы бұл қадамын лаңкестік әрекеттің алдын алу деп түсіндірген болатын. Оның айтуынша, Сүлеймани АКШ-тың 4 елшілігіне шабуыл жасауға дайындалып жүрген. Бірақ Пентагон басшысы Трамптың бұл сөзін жоққа шығарды. Президент елшіліктерге шабуыл жасалуы мүмкіндігін айтып мәлімдеме жасады. Дегенмен лаңкестік әрекеттің дайындығын растайтын дәлелдер келіп түскен жоқ.
Ирандық жоғары шенді генералдың өлімі арқылы үлкен қауіптің алдын алдық деп сендіреген Трамптың сөзіне күмән туды бұл орайда. Ең сұрақысы дәл осы Сүлейманидің өліміне жауап қатпақ болған Иран ертесіне ақыш әуе базаларына шабуыл жасады. Сөйтіп абайсызда украиндық жолаушылар ұшағына атып құлатқан. Жантүршігерлік апаттың себебін Иран тарапы ресми түрде мойындады. Зымыран деген әуе лайнеріндегі 176 жолаушының барлығы мәңгілік сапарға аттанды. Оның қатарында Канада, Украина, Иран, Германия, Ұлыбритания, Швеция, Ауғанстан елдерінің азаматтар болған еді. Енді бұл мемлекеттер Ираннан жауаптыларды жазаға тартып, құрбандардың жақындарына өтемақы беруді талап етіп отыр. Қазір ешқандай сөз қаза тапқан жолаушылардың жақындары мен туыстарын жұбата алмайды. Дегенмен Канада сіздермен бірге екенін ұмытпаңыздар. Үкімет әрқашан қолдау көрсетуге дайын. Бұл орайда біз соңына дейін баратымызды айтқым келеді. Серіктестерімізбен бірігіп, шындықты анықтап, әділдікті орнатамыз. Жауаптылар жазаланады. Ал Иранда Рауханидің мәлімдемесінен соң бірден жаппай ереуілдер басталды. Соңғы ақпар бойынша көшеге 3000-нан астам адам шыққан. Олардың басым бөлігі студенттер. Наразы жұрт Боинг ұшағын атып түсіргеніне үкіметті кінәлап отыр. Ереуілшілер мен тәртіп сақшылар арасында қақтығыстар болып, көз жасаурататын газ қолданылған фактілер тіркелді. Бұл ереуілдерге қатысқан үшін Иран билігі елдегі Ұлыбританияның елшісі Роб Майкерді тұтқынға алғанын айта кетейік. Бірақ 15 минуттан соң босатыпты. Ізінше бірнеше ондаған халық елшілік ғимаратының маңына жиналып, Ұлыбритания елшісінің елден кетуін талап етті. Неге десеңіздер, наразы халық тыңдайық. Роб Маккер өткен түні ереуілдерге қатысып жұрттың ашуына тиді. Дипломатиялық тұлға адамдарды жинап, үкіметке қарсы шығуға үгіттесе керек. Ұлыбританиялық елші елден кетсін. Тыңшылар керек емес бізге. Байқағаныңызда Ирандағы жаппай ереуілдердің мақсаты әр түрлі. Тіпті халықтың өзі әбден шатасып біткен сыңайлы. Бірі үкіметке қарсы шығып, ұшақта абайсызда құлатқан үшін Хаменейдің биліктен кетуін талап етіп жатыр. Енді біріне британдық елшінің қылығы жақпай қалған. Қалған әуе базаға жасалған шабуылды қолдап ереуілдетіп жүр. Бұл орайда ақыш басшысы әдеттегідей отқа май құюды ұмытпады. Дональд Трамп твиттерге Иран көшбасшылары үшін ереуілшілерге қарсы күш қолдануды қойыңдар. Онсызда қаншама наразы жұрт темір торда отыр. Әлем бәрін бақылап отыр, интернетті қосып, елдегі жағдайды таратуға мүмкіндік беріңдер деді. Серіктесі Израиль болса, Трамптың сөзін қостай түсті. Иран ұшақты өздері атып құлатқанын жасырып қалғысы келді. Олар бастапқыда апаттың себебін білген, бүкіл әлемді алдады, әбігерге салды. Иранның салғырттығы бұл. Таяу шығыстағы жағдай осы бүгін. Иранның ішкі де, сыртқы да саясаты шытынап тұр. Халық болса, кімге сенерін білмей көшеде сенделіп жүр. Әлем елдері Иран үкіметіне айып тағып жатыр. Сарапшылардың айтуынша, бұл елдегі жағдайдың ушығы саяси мақсатта жоспарланған болуы мүмкін. Әнуарбек, әзірге менде бар ақпар осы. Рахмет, біз ары қарай жалғастырамыз. Қазақстандық бір отбасы Жанартаудың атқылауына байланысты Филиппиннен қайта алмай отыр. Олар Боракай аралында демалып, 12 қаңтарда Манилаға ұшып келген. Бүгін Филиппин астанасынан Гонконгқа ұшып, ары қарай Алматыға жетуі тиіс еді. Қазір Манила әуежайы жабық. Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияровтың айтуынша, отандастарымыздың әуежайдың ашылғанын тосқаннан басқа амалы жоқ. Ондағы қауіптілік үшінші деңгейде. Айта кетейік, Манила әуежайы Таль жанартауынан 85 шақырым жерде орналасқан. Біздің Джакартадағы елшіліктің мәліметі бойынша Филиппинде атылған вулканның нәтижесінде Қазақстанның азаматтары зардап шеккен жоқ. Қазіргі таңда тек қана екі турист байланысқа шығып, өздерінің Манила қаласынан ұшып кете алмайтындарын жеткізді. Біздің мәліметке сәйкес, олар өзінің әуе билеттерін ауыстырып, 15 қаңтарда басқа қалаға ұшып шығуын жоспарлап отыр. Әзіргі күні Манила әуежайы жабық тұр. Бірде бір ұшақ ұшпайды. Азаматтық альянстың заң жобаларын әзірлеуге қатысқаны абзал. Өйткені кейбір құжаттар атүсті қаралып, артынан көпшіліктің наразылығын тудырып жатады. Осы тұрғыда азаматтық қоғам өкілдерінің белсенділігі маңызды.
Дәл осындай мазмұндағы ұсынысты президент әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев айтты. Ол елордадағы Қазақстан Азаматтық Альянсының конференциясына қатысқан болатын. Жиында саладағы атқарылған жұмыстар қорытындыланып, алдағы жоспарлар нақтыланды. Әсіресе қоғамдық бақылауды ұйымдастыру, тыңдаушы мемлекет тұжырымдамасын алға жылжыту және басқа елдердегі әріптестермен ынтымақтастықты дамытуға ерекше басымдық берілу керектігі айтылды. Бірнеше ұсыныстар талқыланып жатыр, соның ішінде Азаматтық Альянсын және Азаматтық Альянсқа кіретін ұйымдардың әлеуетін заң шығару қызметінде көбірек пайдалану мәселесі. Біз енді құқықтық мемлекетті құрып жатырмыз. Барлық процестер заңмен реттелу керек. Сондықтан заңдарымыз сапалы болу керек. Бір заңды қабылдап, екі-үш айдан кейін оны өзгеріс енгізетін практикадан кетуіміз керек. Кеше ғана қабылданған педагог мәртебесі туралы жаңа заңның шарапатын елімізде 500 мыңнан астам ұстаз көретін болады. Бүгін Ақмола облысына жұмыс сапарымен барған парламент сенатының депутаты Бақытжан Жұмағұлов Шөшенс қаласының мұғалімдерімен кездесіп, заңды жан-жақты түсіндірді. Педагогтар да өз жауапкершілігін сезініп отыр. Толығырақ тілші баяндайды. Бурабай Баурайына атпасын тіреген сенатор Бақытжан Жұмағұлов алдымен нөмірі 2-ші мектепте қаладағы барлық орта білім ошақтарының директорларымен кездесті. Жиын тақырыбы біреу, ол жаңа заң мұғалімдерге не береді. Ұстаздардың айтуынша бұл құжат ең алдымен олардың абыройын көтеріп, халық арасында мұғалім болуға деген қызығушылықты арттырады. Жалпы Ақмола облысында қазір 22 мыңнан астам педагог жұмыс істеп жатыр. Мына биылғы жаңа жылымыз жаңа жақсы жаңалықпен басталды. Мұғалім мәртебесі не байланысты заң қабылданды. Бұл мәселе бойынша заң ертеден бері көтеріліп келатқан заң болатын. Бұл өз шешімін тапты деп ойлаймын. 90-шы жылдары тоқырау кезінде білікті мамандар колледждарда мектептерден кетіп қалды. Одан кейін мамандарды даярлау құлдырап кетті деп айтуға болады. Енді ондай келеңсіздіктердің бәрі артта қалды. Жаңадан қабылданған заң сол кезінде білім ошақтарынан кетуге мәжбүр болған мамандардың керісінше қайта келуіне жол ашары сөзсіз. Ал келе алмағандардың қызығатыны даусыз. Себебі бұл құжатта мұғалімдер құқықтық, әлеуметтік және экономикалық жағынан жақсы қорғалған. Қаладағы техникалық және педагогикалық колледждердің ұстаздарымен болған кездесуде сенат депутаты осы бағыттарды баса айтты. Мұғалімдердің осы уже 1 қаңтардан бастап жаңағы жалақылары 25%-ға көтеріліп, оның ішінде 4 жылдың ішінде 2 есеге көтерілетін біздің президентіміз айтып өтті. Оның жаңағы демалыстары 56 күнге көшуі, олардың жаңағы жүктемелі жаңағы сабақтарын төмендету апталық 16 сағатқа. Жалпы 19 баптан тұратын заңда мұғалімдерді негізсіз жұмсағандар мен балағаттағандарға айыппұл төлету, ал сынып жетекшілігі мен дәптер тексерген үшін қосымша ақы беру қарастырылған. Бұдан бөлек жаңа құжатта ұстаздар үшін көптеген жеңілдіктер мен мүмкіндіктер бар. Сенат депутаты Бақытжан Жұмағұловтың айтуынша, мұндай қамқорлықтың артында үлкен жауапкершілікте жатыр. Себебі қазір бәсекеге қабілетті бола алатын білімді бала тәрбиелеу бүгінгі күннің басты талабы. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Грузия музыканттары ұлы Абай әнін қазақ тілінде орындады. Нағыз поэзия аударманда қажет етпейді, ол махаббатқа арналған әндер. Сол себептен музыканттардың түсірген бейнебаяны көптің көңілінен шықты. Неліктен грузиндер қазақша ән шырқағанын осы елдегі тілшіміз біліп келді. Музыканың әуезділігі, поэзияның сыршылдығы мен сұлығында шекара болмайды. Ол тұла бойыңды тебірентіп, толғантып әкететіні хақ. Әсіресе грузиндердің көп дауыспен орындайтын қазақ тіліндегі әндері соның айқын дәлелі. Бұл ән Абай Құнанбайұлының сөзіне жазылған. Грузиндердің дәл осы туындыны таңдауда сондықтан. Олар ұлы тұлғаның өмірлік ұстанымы Грузияның қоғам қайраткерлерімен үндес келеді дейді. Абай Құнанбаев – это выдающийся человек. Абай Құнанбайұлы 19-шы ғасырдың екінші жартысында өмір сүрген ұлы тұлға, дара ақын әрі қоғам қайраткері. Оны сол дәуірде өмір сүрген ұлы грузин ақыны Илия Чавчавадземен салыстыруға болады. Бұл Ресей империясы құрамына кірген халықтарда ұлттық сана сезімнің өркендеу дәуірі болатын. Музыканттар қазақ тіліндегі әнді жай ғана айтып қана қоймай, оның ұлттық бояуын сақтай отырып, грузин халқына тән көп дауыспен шырқады. Музыканттардың айтуынша, Абай мен Чавчавадзенің екеуі де романтик болған. Сол үшін де қазақтың махаббат жайлы әндері гүржі елінің жүрегіне өте жақын болса керек.
Топ бұланды өте жақсы орындап шықты деп санаймын. Әрине, қазақ тіліндегі сөздерді айту жағынан қиындықтар болғаны рас. Ал ән сөзінің авторына келер болсақ, оны данышпан дер едім. Себі барлық шығармасы өте керемет әрі жанға жағымды. Жалпы Geofolktour жобасының құрылғанына биыл 9 жыл. Осы уақыт ішінде музыканттар бірнеше елден өз тыңдармандарын тапқан. Соның ішінде Қазақстан да бар. Жұлдыз Адагелдиева, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Абай философиясы қазіргі уақытта да өзекті. Елордадағы достық үйінде өткен Абай ақын ойшыл аудармашы атты ғылыми семинарға қатысушылар осылай дейді. Қазақтың рухани ұстазы ең алдымен адам болып қалуға жеттеп, әр адамды адамгершіліккен дейді. Сондықтан ғалымдар ақын шығармаларының өскелең ұрпаққа жаңаша жеткізу қажеттігін айтады. Ол үшін ұлы ойшылдың білім үйрену және тәрбиеге қатысты нақыл сөздерін жеке кітап етіп шығару керек дейді. Себебі ақынның барлық шығармашылығы тұнып тұрған тәрбие. Кезіндегі үлкен оқығандарымыз Алихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсын, Міржақып Дулатов қазақты біріктіру үшін Абайды шығарған еді. Абайды алғашқа зерттеген еді. Сонда жаңағы кешегі мынау президенттің сөзімен ұштасып отыр Міржақыптың арманы. Ай шіркін, қазір Абайдың сөзі шықпай жатыр. Әлі де кітаптары шықпай жатыр, бірақ заман келер. Абайдың сөзі де шығады. Халықты да таниды. Бірақ ол заманда біз болмаспыз. Бірақ біздің рухымыз қуанар, сезер дейді. Міне, қазіргі қазақтың рухы көтерілген заман. Қазақ поэзиясының құлагері, алаш арысы Ілияс Жансүгіровтің бұрын еш жерде жарияланбаған 18 кітабы табылды. Ол Ресейдің мемлекеттік мұрағат қорларынан шыққан. Құнды жәдігерлерді жас ғалым Елдос Тоқтарбай тапқан. Аталмыш шығармалар жуырда қайтадан басылып шықпақ. Сонымен қатар Жансүгіров өз қолымен жазған 73 құжаттың көшірмесі жасалынды. Ал Елдостың еңбегі ескерусіз қалмады. Ол Ілияс Жансүгіровтің 125 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған байқаудың жеңімпазы атанды. Біз бұмен тоқтап қалмаймыз. Ілиясты зерттеу мәселесін болашақта да жалғастырамыз. Ойларымыз, жоспарымыз бар. Құдай амандық берсе, Ілияс ұрпақтары, оның қуғын сүргінге ұшыраған жақын туыстары, әкесі және оның трагедиялық махаббат тақырыбындағы отбасылық мәселесі де жеке зерттеледі деген ойымда жоспарым бар. Дөңгелек үстел бағдарламасының бүгінгі арнайы шығарылымында зейнетақы жинақ жүйесіндегі жаңа реформалар жан-жақты талқыланады. Оның ішінде зейнетақы қорында жиналған ақшаны пайдалану мәселелері айтылады. Халықты толғандырған тақырыпты талқылауға тәжірибелі сарапшылар мен жауапты орган өкілдері келеді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов, еңбек ресурстарын дамыту орталығының жетекшісі Тамара Дүйсенова, банкир Болат Жәмішев және экономист Олжас Құдайбергенов қатысады. Ал тікелей эфирге Алматыдан қаржыгерлер қауымдастығы кеңесінің төрайымы Елена Бахмутова қосылады. Айта кетейік, президент Қасым Жомарт Тоқаев халыққа жолдауында зейнетақы қорын пайдалануға қатысты үкіметке тапсырма берген еді. Құрметті көрермен, арна эфирі әрі қарай сұхбат бағдарламасымен жалғасады. Хабар арнасы, Хабар 24 арнасы қосылып болсын. Сананы тұрмыс билеген заманда ерікті болу ерлік. Еліміздегі волонтерлердің мүддесі қорғалама, қоғамдағы рөлі қандай. Эфирде сұхбат бағдарламасы, ал бүгінгі біздің қонағымыз Астана жастары, жастар ресурстық орталығы директорының орынбасары Ақерке Жұманбаева. Ақерке Ақтайқызы, студиямызға қош келдіңіз. Кеш жарық. Бізге қош келдіңіз. Кеш жарық. Енді білуімізше, сіз осы еңбек жолыңызды волонтерліктен бастаған сияқтысыз. Волонтерлікке қалай келдіңіз? Жалпы еріктілер дейді ғой волонтерлар. Еріктілер ерікті болу үшін адамның жүрегінде бір қоғамға деген мейірім, қоғамға бір еңбек етуге деген бір өзінің мақсаты болу керек. Менің ерікті болғаным, яғни Астана жастар ресурстық орталығында сол жерге келдім.
менің яғни резюмемді қарап, сіз бізге өте жақсы жаңағы басқа жұлдыздармен, немесе адамдармен қарым-қатынас құруға және солардан сұхбат алуға көмектессеңіз деп басшылары сөйтіп маған сенім білдірді. Я сөйтіп мен Астана жастар жастар ресурстық орталығының еріктісі болып, яғни self-made бағдарламасының, жастарға арналған бағдарламаның жүргізушісі болдым. 1-2 жыл солай жұмыс жасадық. Сосын менің жұмысымдағы тәжірибемді көріп, жалпы білімімді, біліктілігімді көріп, мені қазір мен сіздің алдыңызда Астана жастар жастар ресурстық орталығының басшы орынбасары болып отырмын. Иә, өзіңіз осы жастар ресурсы орталығында жұмыс істеп жүрсіз ғой қазір. Сол орталықта осы волонтерлерді біріктіретін қандай да бір бөлім, қанат бар шығар. Сол туралы айта өтсеңіз, құрамда қанша адам бар? Иә, Қаракөз ханым, өте дұрыс айтасыз. Жалпы Астана жастары жастар ресурстық орталығында еріктілермен, яғни волонтерлармен жұмыс жасайтын бөлек жеке бөлім бар. Яғни оған біздің қазіргі біздің базада 3500 адам тіркелген, бірақ үнемі түрде, яғни Астана жастар жастар ресурстық орталығында ерікті болып жасайтындар 200 адам. Әрине, енді өте аз екені ол көрініп тұр. Бұл жерде енді сіз мысалы сізде келіп біздің Астана жастар жастар ресурстық орталығына келіп, бөліміне келіп, жаңағы анкетаны толтырып, өзіңіздің барлық жаңағы құжаттарыңызды тапсырып, біздің базаға еніп, ерікті ретінде базада тұра бересіз. Сіздерде жаңағы бізде әлеуметтік желілер өте мықты дамыған ғой қазіргі жастардың арасында. Біз болатын іс-шараларды сол жерге саламыз. Әр ерікті өзіне қызықты және өзі қатысқысы келетін іс-шараға таңдау жасап, яғни біздің атымыздан, Астана жастар жастар ресурстық орталығы атынан қатысуына мүмкіндік бар. Яғни ол адамдарға біз толығымен, яғни қандай іс-шара болсын, сол іс-шараны ұйымдастырушылары көлік, сонымен қатар тамақтану, сонымен қатар егер алдын ала ол жоспарланған болса, экипировка дейді ғой, жаңағы киім кешек, ол қыстың кезеңі бола ма, жаз кезеңі бола ма, соған байланысты. Сонымен қатар жалпы еріктіге оның барлық жұмыс жасау үшін жағдайын жасайды. Яғни оны біз Астана жастар жастар ресурстық орталығы қадағалаймыз, өйткені біздің тарапымыздан бара жатқан еріктілер. Ал жалпы енді республикамызда алатын болсақ, 200-ден астам волонтерлік ұйымдар бар екен, сол жерде 50 000-ға жуық адам жұмыс жасайды. Бұның бәрі, мысалы, қазіргі біздің қоғамдағы еріктілікті, волонтерлікті жалпы адамдардың түсініп, осыған қадам басқанын көрсетеді. Көрермен осы бұқаралық ақпарат құралдарды көріп, біздің арнамыздан көріп, еріктілер волонтерлерге қатысты қандай да бір олардың мүдделері қорғалған ба, сол туралы біле отырсақ, өзінің заңды құқығын, мүддесін біле отырса. Иә, өте дұрыс айтасыз. Еріктілерге байланысты заң бар. 2017 жылы ол заңға өзгеріс енгізілген. 4 тармақтан, 19 баптан тұрады. Жалпы қазіргі уақытта да өзгерістер енгізіледі деген парламентте ойлар айтылды. Ол тек қана ойлар емес, жаңағы біздің Астана жастар жастар ресурстық орталығына келіп, бірнеше парламент депутаттары біздің жастармен, яғни оның ішінде нақты еріктілермен кездесіп, еріктілердің ойын біліп, осы заңда немен толықтыру керек, қандай мәселелер бар деген бізде кездесу өтті. Сонымен қатар, мен ойлаймын, ол заң әлі де нақты жұмыс жасайды. Өйткені біз 2017 жыл жаңағы экспоны да жақсы өткіздік. Қазақстан Республикасының ішінде болып жатқан жаңа қазақ күресі бола ма, ол үлкен бір мәдени шара бола ма, ол жерде бәрі еріктілер жұмыс жасайды. Біздің тәжірибемізде еріктіге бір қол көтеріп, еріктінің белгілі бір денсаулығына зиян келтіріп, немесе оның жұмысына зиян келтіргенде, онда ешқандай случайлар болмаған бізде. Сондықтан мен ойлаймын, заң өте жақсы жұмыс жасап жатыр. Енді осы биыл ол заңға тағы толықтырулар енгізеді. Тағы бір мәселе айта кетейін, толықтыруға байланысты. Ол жерде жаңағы жастарға байланысты, стимулдауға байланысты толықтыру, яғни студенттерге 30% жаңағы стипендияларына
төлемақыларына, яғни қосылып, тағы да қосылып 30% төлінеді. Ол енді қалай жасалады? Оның механизмі әлі де нақтыланып жатыр. Ол да біздің жұмысымыздың барысында әлі көрсетілер жатады. Яғни әрбір ерікті өзінің жасаған іс-шарасына, сағатына байланысты белгілі бір жаңағы анкетада толтырылады. Соның қорытындысы ретінде, мысалы, мен 30 сағат ерікті болып, осындай мен үстемақыға, яғни лайықтымын деген жоғарғы оқу орындарына өзіне бір белгілі бір құжаттар тапсыру арқылы студенттер өздері көрсетіп, нақтылап алу керек. Бірақ оны дұрыс түсіну керек қоғамда. Оны нақтылайтын құжаттар болу керек. Құжаттарды осындай, яғни мен жаңа айтып кеттім, Қазақстан Республикасында 200-ден астам еріктілер ұйымдары бар. Сол еріктілер ұйымдары беру керек. Оны барлығы нақтыланған, жазылған сертификаттары. Біз енді көрдіңіз ба, Астана жастар ресурстық орталығы бізде бірнеше жыл еріктілер бөлімі жұмыс жасайды. Біз әрбір өткізген іс-шарамыздан кейін жастарға сертификат береміз қолына. Яғни осы жас ерікті, қыз бола ма, жігіт бола ма, бізбен осы іс-шараға қатысты ерікті ретінде өзін жақсы көрсетті, азаматтық позициясын нақтылады, міне сізге осындай сертификат. Сол сертификаттарды жинау арқылы жаңағы ерікті екен, жаңағы еріктіліктік жолында жүргенін жас жігіттер мен қыздар дәлелдей алады. Волонтерлердің Қазақстандағы статусы бар ма? Белгілі бір әлеуметтік статусы? Енді біз кейінірек тоқталып жатқанымыз осы жастардың волонтерлікке араласуы ғой, қоғамда белсенді болуы, бей-жай болмау, ал енді басқа жас аралығындағы адамдарға қатысты қандай да бір мәліметтер, олардың статусына қатысты бір өзгертулер бола ма деген, сіз өзіңіз осы ортада жүрген адам, сіз ғой, сондықтан білетін шығарсыз. Өте орынды сұрақ. Волонтер біздің кезімізде ол модно, тренд болған жоқ. Қазіргі уақытта мына 1-2 жыл мына волонтерлік, еріктілік қазіргі жастардың арасында өте трендке айналды. Егер сен волонтер болсаң, абыройың бар, басқалай саған қарайды адамдар, мынау мейірімді жігіт екен, мейірімді қыз екен, өзінің алтын уақытын бөліп осындай жақсы жұмыстармен айналысады деген ойлар бар. Жастар Қазақстан Республикасында жақсы волонтерлікпен айналысады. Енді жаңа өзіңіз айтпақшы, басқа жастағы санаттағы адам адамдар айналса ма деген. Бұл жерде енді еріктілер заңына тоқталатын болсақ, ол жерде нақты айтылған күмісті еріктілер деп аталған термин ретінде, яғни ол жерге жаңағы зейнеткер әже аталарымыз, зейнетке шыққан адамдарды күмісті еріктілер дейді. Әрине, қазіргі уақытта бізде Қазақстанда ол қазір дамып кетті деп айта алмаймыз. Осы биылғы жылдың осындай қарқынды қоғамға түсіндіру арқылы, жалпы мейірімді шараларды көрсете отырып, үлгі арқылы сол кісілерді өзіміздің қатарымызға қосып аламыз ба деген бізде де ой бар. Бірақ мен сізге айтайын, жаңағы тағы да сол экспоға тоқталсақ, енді ол халықаралық іс-шара ғой, ол жерде өте көптеген біздің күмісті еріктілеріміз жұмыс жасады. Және олар тек қана тәжірибе үшін ғана емес, жалпы патриот сезімі үшін, сонымен қатар жастармен араласу үшін, сонымен қатар басқа елден келген қонақтарға елімізді дұрыс түсіндіре алу үшін, қонақжай екенін көрсету үшін осындай күмісті еріктілер де жұмыс жасады. Енді көрермендерге айта кететін, Астана жастарының есігі әрқашан ашық. Келіп, сіздің жасыңыз 29-дан да көп болатын болса да, келіңіздер, біз сіздерге еріктілер туралы түсіндіреміз. Ерікті санатына енгіземіз, сіздермен жұмыс жасаймыз. Сондықтан біздің есігіміз ашық. Енді осы еріктілерді қабылдауға байланысты кеңірек тоқтала кетсек, іріктеу қандай да бір әлде бір құжаттары болу керек па деген сияқты сауалдар туындайтын шығар көрермендерде. Қараңыз, бізде енді жаңағы тағы айтып кетем ғой, 14 жастан 29 жасқа дейінгі жастармен жұмыс жасаймыз. Жалпы заңда, еріктілер заңында ерікті болып 18 жастан асқан азамат пен азаматшалар ерікті болып саналады дейді. Бірақ біз, яғни ата анасының
14 жастағы бізге өте көп мектептегі, мектепте оқитын оқушылар келеді. Олар егер ата-анасынан, яғни рұқсат алып келсе, сонымен қатар олардың сабағына ешқандай қиындық тудырмайтын болса, кері әсерін тигізбейтін болса, біз оларды өзіміздің қатарымызға енгізіп, еріктілер санатына енгізіп, ешқандай құжат қажет емес. Яғни адамдар келіп өзінің анкетасын толтырады, сол анкетада бізге керекті мәліметтерді жазады, белгілі бір іріктеу деген жоқ. Оған әрбір азамат-азаматша ерікті бола алады. Бірақ сол анкетаға байланысты біз мысалы қараймыз. Егер жақсы тілдер білетін болса, халықаралық шараларға сол баланы жібереміз, сол еріктіні. Егер мәдениетке жақын болатын болса, мәдени шараларға сол еріктіні жібереміз. Егер спортқа жақын болатын болса, спорттық шараларға сол еріктіні жібереміз. Оның бәрі біздің ресурстық орталықта бәрі өзі нақтылап, реттеліп, жасалып отырады. Биыл волонтерлер жылы деп жарияланды ғой. Содан өзіңіз, мысалы, сіз не күтесіз осы жылдан? Биыл енді еріктілер жылы, мен ойлаймын, бұл жастар жылының жалғасы. Яғни 2019 жылы жастар жылы болды, жастар мемлекеттен жақсы қолдау алды деген ойдамын. Сол жылдың жалғасы ретінде еріктілер жылы міне қазір 20-шы жыл болып жатыр. Енді бұлдан не күтем? Бұл жерде жаңағы біздің Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев жастар жылының жабылу салтанатында бізге былай айтқан болатын: әлеуметтік салада жұмыс жасайтын еріктілер көп болса екен деп. Сондықтан мен де ойлаймын, бұл жерде егер уақытың болып жатса, егер мүмкіндігің болып жатса, ерікті болу және қоғамға сәл де болса өзіңнің кішкене көмегіңді тигізсең және жан жақты ол республика деңгейінде жасалатын болса, өте тамаша бір қорытынды шығады деп ойлаймын. Мысалы, біздің жұмысымызда біз мұны қысқы кезінде, қатты аяздар кезінде далада тоңып тұрған адамдарға шай таратумен жұмыс жасадық. Әжелеріміздің, аталарымыздың үйіне барып, қар басып қалған күндері қарларын тазаладық. Мысалы, мынау жаңа жылдың алдында далада жұмыс жасайтын аға апаларымызды, әпкелерімізді, енді Астана тазалық дейді ғой, сол ұйымның жұмыскерлеріне бір гүлімізден, бір конфетімізден сыйлап, сол кісілердің көңілін көтеруге тырыстық. Ерікті деген мейірімділік, жүрегінде мейірімі бар адам ерікті болуға лайықты менің ойымша. Енді осындай шаралар көбірек болсын дейміз, десе де осындай шараларға белгілі бір қаржыландыру болмаса, ол аяқ асты қалады ғой, белгілі онысы. Осындай шараларға қаржы-қаражат қайдан келіп түсіп жатыр? Қаржы-қаражат Астана жастар ресурстық орталығы, ол Нұрсұлтан қаласының әкімдігінің қарамағындағы ұйымбыз біз, ұжымбыз. Яғни Нұрсұлтан қаласының әкімдігі бізге белгілі бір бюджет бөледі. Сол бюджетті дұрыс үлестіре алу арқылы сол біз іс-шараларға осындай белгілі бір суммада қаражатты жұмсаймыз. Осындай іс-шаралар көп болсын, нәтижесі оң болсын. Біздің студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік. Бүгін бізде қонақта қызмет жолын волонтер болып бастаған, ал қазір Астана жастары жастар ресурстық орталығы басшысының орынбасары Ақерке Жұманбаева болды. Амандықта жүздескенше.